Мирам Кашкен Түркістан қаласында үгіт-насихат науқанын аяқтады. Кандидат бір айда 14 облысты аралаған. Сайлауды бағдарламасының бастамалары жіті таныстырылып, оның маңыздылығын айтты. Түрлі сала мамандары мен пікірлесті. Кәсіподағы өкілдері, мұғалімдер, медицина қызметкерлері, кеншілер, мұнайшылар және жастарды қосалғанда 50-ге жуық кездесу өтті. Әр сайлаушының мәселесіне назар аударып, әр сұраққа жан жақты толыққанды жауап берді. Кандидатты қолдау мақсатында 14 штаб, 140-тан астам сенімді өкіл мен волонтер жұмыс істейді. Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінің іргесінде бабаларымыз жерленген. Олар біздің батырларымыз, билеріміз, хандарымыз. Түркістан қаласы тек қана Қазақстан емес, бүкіл түрк әлемін біріктіретін алтын қазық деп айтамыз. Туған елімде бастаған, Ұлытауда жалғастырған үгіт-насихатын Түркістан қаласында аяқтайын деп отырмын.